Шытырман және тыншылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмайды. Жүздеген ұсыныс пен жүздеген сұрақ. Біз олардың бір қатарына жауап беруге тырысамыз. Біздің нұсқа Reflection on History. Петербург құпиясы. Бүгіне біреудің пікіріне келетін болсақ, ол оған марқаймайтынын білдірді. Ол кейде өзі жайлы жағымсыз әңгімелер таратып тіпті, жасамаған опасыз қылықтарды өзіне таңып достарының қытығына тиетін. Мәңгіліктің алдында бәрде дәрменсіз осы сөзді айтып қалжыңдаған ұнататын. Бұл тұжырым ол үшін ең маңызды өсиет саналатын. Ұрпақтар естелігі туралы ойланған жоқ. 1860 жылдың ақпанынан келесі жылдың мамыр айына дейін 15 ай. Қазақ сұлтанының Петербордағы аңызға бергісіз тірлігі және шынайы өмірі тек қысқа ғана сәттер. Уәлиханов жарқын тұлға болатын. Петербордың зиялы қауым өкілдері оның қалжың қой екенін біледі. Оның ессіз ғашық болғаны, оның Петербург қоғамында қалай думан құрған туралы түрлі аңызды ойдан шығару жалғаса бермек. Бірінші тарау – мундир киген адамның жайбарақат өмірі. Өзін іскер жан ретінде көрсеткен ұнататын. Невский даңғылына міндетті түрде портфелін ұстап шығатын. Шын мәнде ол жайбарақат өмір кешті. Зиялы қауымның ортасында ол гвардия офицерінің киімімен бірден көзге түсетін. Уәлиханов Петерборда уақытын мән мағынасыз дырдумен өткізетін әскерилермен қоян қолтық араласты. Жолдың омбыдан Мәскеуге дейінгі бөлігін сағатына 40 шақырым жылдамдықпен жаңа пайда болған көлікпен жүріп өтті. Пойыз Николаев вокзалының төбесі жабық тұрағына уақытынан кешікпей жетті. Вагоннан әскери мундир киген сәнқой жігіт түсті. Алған бағыты қонақ үй. Қазір бұл қарапайым тұрғын үй, оның үстіне қайта жөнделді, ал 19-шы ғасырда танымал қонақ үй болатын. Мұнда Пушкин, Чаадаев, Грибоедов келетін. Ең арзан бөлме 25 рубль тұрғанына қарамастан, қонақ үйде бос орын болмайтын. Бұл сома сол кездері көп ақша еді. Номер стоил 25 рублей. Громадная сумма по тем временам. Уәлихановтың Петербордағы бірінші мекенжайы. Хан тұқымынан шыққан жарқын офицер басқа қай жерде тұрушы еді. Киімі, жүріс-тұрысы өзіне жараса кететін. Ол кезде жасы небірі 24-те болатын, жалынды әрі адуынды, таңғаларлығы тәжірибелі еді. Оның Қашқарға жасалған қауіпті экспедициядан оралған беті болатын. Ол Петербурға келгенде жұрт түрлігіп қалатын. Бүгінгі біздің түсінігіміз бойынша айтатын болсақ, тура ғарыштан келген адамдай. Барлығы оған аса назар аударатын. Біз ғарышкерлерді әсіресе алғашқыларын солай қарсы алатынбыз. Оларға таң қалып, құрметіміз артып еді. Қашқар сапар туралы есебінің ғылыми бөлігі омбыда қағазға түсірілді. Ал оперативтік бөлігі зерттеушілердің айтуынша маңызды болғандықтан Петерборда жазылған. Оған жоғарыдағыларға есеп беру үшін баяндаманы шол дайындауға жет болды. Барлау басқармасы бүркіншек атпен географиялық қоғам деп аталатын. Мойка жағалауындағы үйде Шоқан бірнеше рет баяндама жасаған. Алғаш рет Қашқар сапары жайында, кейін жолға шығар алдында көшпелі халықтың ауыз әдебиеті туралы баяндама оқыды. Портфелін ұстап, көпірден өтіп, Невский даңғылымен барса 15 минутта жетеді. Ол үш жерде жұмыс істеді. Соның біреуі географиялық қоғам. Сыртқы істер министрлігінің Азиялық департаментінде, Орталық Азияның картасы дайындалған әскери ғылыми комитетте де істеді. Бұл енді әскери министрлік. Сонымен қатар университетте шығыс танушыларымен пікір алмасып, шығыс қолжазбаларын және шығыс құжаттарын зерттеумен айналысты. Айтпақшы академик Вильяминов Зернов 4 жылдан кейін Уәлиханов зерттеген қол жазбаларға сүйене отырып, Қазақ хандығының құрылған уақытын анықтады. Шоқан осындай тарихи жаңалықта шуға, азақ қалғанда Петербордан шұғыл аттануға мәжбүр болады.
Он прежде всего Шоған Уәлиханов шын мәнде оқымыстадан болған. Ол өзінің шығармашылығын қазақ халқының және көрші халықтардың тарихын зерттеуге арнаған. Сондықтан Ядринцевтің жайбарақат өмір туралы айтқанына қарсы дауласуға болады. Екінші тарау. Невскийдегі ұшқындар. Димутов трактирі Шоған аялдаған жалғыз жер емес, бірақ ең танымалы осы. Ол қай жерге аялдаса да жайлы орналаса білетін. Үстел үсті қымбат ұсақ түйек әшекейлерге толтырылған. Әдемі заттарды ұнататын. Портсигарларды жинайтын. Қымбатына жүгірмейтін, адамға ой салатындарын алатын. Мысалы, портсигарлардың бірінде жер қазып жатқан ат шалманның сүреті болған. Шоған мұны геолог деп атайтын. Уәлихановтың бір пәтері Петербордың басты даңғылының оң қапталында болған. Бұл жерде студенттердің демократиялық бас қосулары ұйымдастырылатын. Тақуа Патаниннің талабымен ешкім ішімдік ішпейтін, тек қарапайым азықты талғажау ететін. Невский даңғылында 240 ғимарат бой көтерген. Оң қапталында тақ сандөйлер. Оған үнемі көлеңке түседі. Ал қарсы күн шуағы жағында жұп сандөйлер орналасқан. Мен қазір бір беттен екіншісіне өтемін. Бас көшемен алшаң басып өту. Көшенің өн бойы таспен көмкерілген. Ал 19-шы ғасырда бұл жермен жаяу жүрген адам қылышының қынабы тасқа тиіп ұшқын шашқанын, дыбыс шығарғанын қалайтын. Шоқанның айтқаны бар. Бірде ол Невский даңғылымен жүргенде өзгелер сияқты ұшқын шашып, дыбыс шығару үшін шалбарының қылыш ілінген белдігін төмен түсіріп жүріпті. Сонда Түргенов оған назар аударып, семсерінің ұшын аяғымен басқан екен. Әрине мұны Шоқан ойдан шығарып айтқан. Өзі туралы неше түрлі құйтырқы оқиғаларды ойдан құрастырып айту Шоқанның әдеті болатын. Ол секілді барлаушылар өздері туралы аңыз айтқанды ұнатады. Мұндай әңгімелер олардың шынайы өмірін еске салатын секілді. Бірақ олар шындыққа жанаспайды. Оның шектен шығып кететін батыл ескертулерімен астырлы әзілдері құлаққа жағатын және керісінше шошытатын. Бірақ мұның соңы дау-дамайға ұласқан емес, яғни біреуді біреу дуэльге шақырған жоқ. Есесіне өлеңге өзек болды. Ядринцев атап өткеніндей, Шоқан айтқан ойларды көбінесе ақын Крестовский пайдаланып келген. Мынадай еркін өлеңдер қатал ханымдардың ызасын тудыратын. Ақша жоқ, нан да жоқ, мына сәулетті сарайда есесіне азықтың орнына май мөңкелену жетіп жатыр. Ей қайыршы, мүсінімді көресің бе? Нан орнына мені таңда. Всеволод Крестовский Петербора жақыбайларынан шыққан болашақ жазушы. Уәлиханов досына ілесіп, керей кепшік тұратын аудандарға барған болуы керек. Крестовский үйленгенде кедейшілік қасіретін тартқан жас жұбайлар пәтер емес қала сыртындағы үйді жалдап тұрған. Онда керуеттің орнында шөп толтырылған қапшықтар жататын. Уәлиханов кедей досының баспанасына бірнеше рет қонаққа барған деседі. Олар Федор Михайловичтің арқасында танысқан. Всеволод Шоқанға ертең Достоевскийдің бауырының үйіне кел, өзіміздің адамдар болады деп жазған. Достоевскийдің үйірмесі временнің редакциялық үйірмесі, ал Шоқан Уәлиханов оның мүшесі болған. Айтпақшы, оның суреттері Михаил Михайлович Достоевскийдің қызының альбомында бар екені. Міне, мына жерде жазылған. Бұл оның осында болғанының дәлелі. Мұнда Яков Полонскийдің де қолтаңбасы және Уәлихановтың суреттері бар. Ол кез келген ортамен тез тіл табысатын. Ғылыми қоғамға, студенттер кештеріне, сондай-ақ зиялылардың салтанатты қонағастарына да баратын. Үшінші тарау. Пушкин марафеті. Айта кету керек, Пушкин өзінің кейіпкерлерін Димутов трактиріне бірнеше рет қоныстандырған. Мысалы, міне Бекетші шығармасында ротмистр Минский дәл осы Димутов трактирінде тұрған. Тағы да сол Димутов трактирінде тұрған Чаадаев кабинетін Евгений Онегин кабинетін суреттегенде үлгі ретінде пайдаланған. Іскер адам болғаныңмен тырнақтың әдемі көрінгенін ойлауды ұмытпаған жөн деген жолдар дәл осы кербез Чаадаевқа арналған. Уәлиханов Пушкин берген мінездемеге келетін, сәнді киінетін, үсті басына қылау түсірмейтін, дәл Александр Сергеевич секілді шына шағындағы тырнағын өсіретін, дегенмен өзіне қатал сынмен қарайтын.
даже более того, ироничным. Сондай өзіне мысқылмен де қарайтын. Мына кітапшада ерекше карикатура автомінездеме бар. Шып-жеуді ғана ойлайтын адам, гусар, аттаманкада жатыр. Темек шегет, уақытын босқа сарп ететін сауықшыл адамның кейпі. И совершенно вид такого жуира и беспечного прожигателя жизни. Тек өте қалтал адамдар ғана гусарлар секілді өмір сүре алатын. Мундердің өзі арзан емес. Негізі оны жылына екі рет тігетін. Астары міндетті түрде ақ болуы тиіс. Бұл ағастар жоғары сословие адамының нышаны болатын. Ағастар тезгірленеді, сондықтан астарды немесе киімді ауыстыру керек болады. Сонымен қатар сарайға және салтанатты шараларға мініп баратын экипаж, сапарлар, салоннан гүл алып қылмысу дегендей. Шүркелесу мен ғашық болуды бал кешінде үйренді. Бұл ақын Вяземскийдің сөзі. Бұл жерге міндетті түрде баратын. Мұнда мемлекеттік мәселелер жиі шешілетін, соңғы жаңалықтар айтылатын. 19-шы ғасырда әдетте бал әйгілі полонез әуенімен басталып, сезімге тола вальспен аяқталатын. Вальс үш есеппен биленеді. Екінші есептің өзінде болдырып қаласың. Ол шашын Анна Карениннің үлгісімен сәндеп келген қаншама бикешті биге шақырып басын айналдырды. Қаншасы оның жүрегін жаулады. Шоқан Петерборда өлең жазған көрінеді. Өлеңдерінің махаббат тақырыбына арналғаны байқалады. Бәрі сызылған, жазып отырып түзелген секілді. Жалпы айтқанда мандатып ештеңе жаза алмаған, бірақ ғашықтық сезімінің жетегімен қолына қалам алған анық. Қандай ғашықтық сезімге берілгені, жүрегі кімді қалағаны жұмбақ күйінде қалып отыр. Кристинскийдің оған жазып қалдырған хатын таптым. Мұнда былай делінген: келдім, Манияның суретін алдым. Мания деген кім? Петерборда ол ғашық болыпты. Бірақ арасында оның ғылыми еңбектерінде бұл туралы ештеңе жазылмаған. Күні бүгінге дейін сақталған әке шешесіне жазған екі хатында оның ақша сұрағаны түсінікті. Бірнеше күн бойы ақшасыз күн кештім. Өздеріңіз де білесіздер, бұл қалада қалтасында көп тиын жоқ адам арам қатады. Сіздерден ақша сұрағаным ұят, ал бөтеннен қарыз алғаным одан да жаман. Егер ай сайын аз-аздап жіберіп тұрсаңыздар, ыңғайлы болар еді. Шығындар да азаяр еді. Қолда көп ақша болғанда тез жұмсалып кетеді. Аштан арам қату дегені енді артық. Бәлкім ата-анасына шағымданғаны болар. Шығындар жазылған екі есеп сақталыпты. Димутов трактирінде бір түскі асқа 9 рубль төлеген. Бұл үлкен сома. Өзге орнынан есеп, бір айға 9 рубль. Бірінші есепте тәтті тағамдардың түр-түрі бар, ал екіншісінде нан мен шай ғана. Ол үшін бұл екі есепті де сақтау маңызды болатын. Осылай аста тоқ өмір сүрген көрсету үшін сондай-ақ нан мен шайды ғана қанаға тұтқанын дәлдеу үшін керек болған. Әкесіне жазған хатында Петерборда жоғары лауазымды адамдармен байланыс орнатқанын елеусіз кейде көрсете жазып жібереді. Мұнда маңызды адамдардың барлығы мықты қызметте. Әскери министр, қасиетті синодтың басшысы, сенаторлар, графтар, князьдар. Барлығымен жақын араласамын, үйлерінде болғамын деп жазды Шоқан. Әкесі жақсылармен араласқанын құптап, ақшаны текке ысырап етпеуді ескерткен. Эпилог. Жолсыз жермен мәңгілікке аттану. Жоғары лауазымды адамдармен таныстығы жоғары биіктерді бағындырудың нұсқағандай еді. Бірақ олай болмады. Ол аяқ астынан Петербордан кетіп қалады. Жоспарларда көп еді. Оқу, ғылыммен шұғылдану, бірақ шұғыл жолға шығады. Бәлкім құпия тапсырма берілген шығар. Ресми нұсқаға сүйенсек, денсаулығын түзеу үшін аттанған. Ауру адам мыңдаған шақырымдық жолсыз жермен сапарға аттана ма? Еуропа курорттарына пароходпен жайлы баруына да болар еді ғой. Қисынға келмейді. Бірақ зерттеулер де мұның анық қанығына жете алмады. Елу жылдай болды. Шоқан Уәлихановқа қатысты жаңа деректерге қол жеткізе алмай отырмыз. Құжаттар бар, іздеу керек. Они имеются, их просто надо искать.
Оның артынан өсек әңгіме көп өрбейтін, ол ұрпағының жадында қандай адам ретінде қалатынына бас қатырмайтын, ең бастысы кейінгіге не қалдыру еді. Ал алып қашпа әңгімелер мәңгіліктің алдында түкке тұрғысыз.